Екі айға қамауға алынған Қайрат Риімов кепілмен бостандыққа шықты. Алматы метро құрылыс компаниясы директорлар кеңесінің төрағасы тергеу кезінде тар қапаста отырмас үшін 25 миллион теңгеге бағаланатын жылжымайтын мүлкін кепілге қойыпты. Решение суда было санкционировано арест с определением залога 25 миллионов тенге. Поэтому есть процедурный вопрос. Защита сторона представила документы на недвижимость, которая была оценена, и после этих процедур он был освобожден под залог. Десе де танымал бизнесменді қайтадан қамауға алуы ғажап емес, өйткені бүгін Алматы қалалық прокуратурасы Қайрат Риімовті кепілмен босатып туралы шешімнің күшін жоюды сұрап сотқа арыз түсірген. Ал Алматы метро құрылыс компаниясының басшысы өзіне тапсырыспен қысым жасалып жатқанын ашық айтты. Қамаудан босай салып баспасөз мәслихатын өткізген Риімов тағылған айыппен келіспеймін деп отыр. Айтуынша өзін сотқа сүйреген Дінмұхамед Ыдырысов Алматы метро құрылыстың 39% акциясын 1,7 миллиард теңгеге сатып алыпты. Одан кейін қосымша қаржылық қолдау ретінде тағы 1,5 миллиард теңге құйған. Енді Ыдырысовқа сол қарыздың қайтқаны емес, Алматы метро құрылыстың 80% акциясы керек, дейді Риімов. Қазір компанияның барлық акцияларына бұғат салынған, алдағы уақытта есеп шот жабылса, жұмысшылар жалақсыз, Достық пен Сарыарқа станциялары аяқсыз қалуы мүмкін. Сондықтан басына қара бұлт үйірілген Қайрат Риімов президенттен араша сұрады. Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа үндеуім, осы болып жатқан заңсыздықты тоқтатса, министр, ішкі істер министрлігінің Тұрғынбаев мырза объективтік түрінде осы істі қарап маған тапсырма берсе, азаматтық іс болғаннан кейін екі бизнесменнің арасында жатқан дау болғасын, бұл жерде азаматтық істі азаматтық сотқа жіберіп бұл істі тоқтатуын сұраймын.